Сәлем достар, бүгін біз егов порталы арқылы заявка жіберетін боламыз. Шет мемлекеттен келген автокөлікке легализацияға өтіп тұр ма, өтпей тұр ма, соның бәрін тексеріп жіберетін боламыз заявканы. Енді біз егов порталына әрине міндетті түрде ETSP-мен кіреміз. Бірінші қазір беті шығады. Міне. Төменгі жаққа түссеңіздер, бірінші беттің төменгі жағына түсесіздер. Проверка авто для легализация деп шығу керек. Мына жерде тұр. Қазір стрелка алдырып кететін болам. Міне заказать услугу онлайн деген бар. Соны басасыздар. Төрт шақтан тұрады. Бірінші бетінде сіз ETSP-мен кіргесін, сіздің данныйларыңыз шығады, телефон, номер барлығы. Енді мына жерден сіз қай қаладансыз, сізге жақын автоцияны таңдауларыңыз керек. Бұл өзгермейді, сондықтан мұқият болыңыздар. Енді мына жерге сіз сатып алған адамның жаңағы техпаспорттағы соның есімін, фамилиясын, отчествосын жазып шығасыздар. Былай айтқанда, инициалын толыққанды асықпай жазып шықсаңыздар болады. Достар, мен берген ақпарат сіздерге пайдалы болып жатса, міндетті түрде каналға жазылып, лайк, комментарий қалдырыңыздар. Алдағы уақытта сіздерге қандай видео түсірейін, оны да жаза кетіңіздер. Мені қолдап отырсаңыздар, сіздерге қандай видео керек, алдағы уақытта түсіретін болам. Мына жерде енді мен барлығын толтырдым, далені басамын. Қазір біз екінші страницаға өттік. Енді бұл жерде біз машинаның несін жазып шығамыз. Барлық машинаның жаңағы қандай марка, қай жылы шыққан, ВИН, номер деген сияқты. Енді біздің ситуациямызда бұл ВАЗ. Осылай жазып шықсаңыздар болады. Асықпай, қарап, техпаспортқа қарап отырып жасап шығыңыздар. Міндетті түрде. 2004 жылғы цвет серый дейді. Өшірдің серыйді басамыз. Өшірдегі барлық жаңағы красный мен звездочка тұр ғой. Соның барлығын толтырып шығуларыңыз міндетті. Сондықтан асықпай толтырып шығыңыздар. Егер сіздің машинаңыз легализациядан өтіп тұрса, сіздерге жақын жердегі сіз таңдаған автоцияға номерок беріледі. Ал егер сіздің машинаңыз өтпей тұрса, проверка статус деген бар, қазір мен көрсететін болам. Сол жерден қандай ошибка бар, барлығы шығып тұрады. Оны сіздер личный кабинеттен көре аласыздар. ВИН дейді, мына жерге ВИН код жазып жатырық біз қазір. Ешқандай қатесіз, асықпай толтырып, шығарып, жазып, техпаспорттан қарап жасап алсаңыздар болады. Ешқайда барудың қажеті жоқ, только сіздерде ETSP болса болды. И алып отқан машинаңыздың техпаспорты міндетті түрде болу керек. Осы жерге данныйларын толтырасыздар, машинаның документін. Енді мына жерден 74 деп шығып жатыр ғой. Бұны техпаспорттың астыңғы жағында красный болып жазылып тұрады номер. Вот сол номерді жазып шықсаңыздар болады. Бұл жерде вставить, копировать астыңғы жаққа жазып шықсаңыздар болады. Қалған негізінде бұл жерде толтырмаса да болады. Но сонда да біз толтырып шығатын боламыз. Копировать, вставить етеміз. Қай күнге жіберейік деп жатырық, сол числоны таңдайтын боламыз.
Мгм. мына проверить деген жасылмен жану керек барлығын толтырған кезде. Қазір біз күнді таңдаған жоқпыз. Уақытты белгілейтін боламыз. Міне проверкке жіберетін боламыз. Сіздер қазір мына жерде 4-ші неде міне обновить статус деп тұр. Сол статусты обновить етсеңіздер барлық информацияны кабинеттен көре аласыздар.